Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Бүгінгі авторлық бағдарламаның вебинарына қош келдіңіздер. Барлықтарыңызға шығармашылық табыс тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Оқушыларымызды ұлт жанды, тілді сүйетін, тілді құрметтейтін, өте мәдени әдепті сөйлейтін тұлғаларды тәрбиелеуімізге еңбектене берейік. Бәрімізге сәттілік тілеймін. Өзімді таныстырып өтейін. Менің аты жөнім Юнусова Гүлнара Зытлайна. Номер 129 жалпы білім беретін мектептің қазақ тілі мен әдебиет пән мұғалімі. Санатым педагог зерттеуші, педагогикалық өтілім 38 жыл. Мен өзімнің авторлық бағдарламамды қысқаша таныстырып өтейін. Авторлық бағдарламаның тақырыбы тіл дамыту мәтіндері арқылы оқушылардың сауаттылығын арттыру. Авторлық бағдарламаның мақсаты мен міндеттері: оқушылардың тілдік сауаттылығын арттыру, мәтіндерді сауатты оқу, түсіну, сараптау және өз ойларын жүйелі жеткізе білу дағдыларын дамыту. Міндеттері: оқушыларды әртүрлі мәтін түрлерімен таныстыру, күрделі сөйлемдерді түсіну және оларды талдау, шығармашылық жазу қабілетін дамыту, оқушылардың ауызша және жазбаша тіл байлығын кеңейту. Авторлық бағдарламаның өзектілігі: қазіргі білім беру жүйесінің басты міндеттерінің бірі оқушылардың сауаттылығын арттыру, олардың тілдік құзыреттілігін дамыту. Білім беру стандарты оқушылардың функционалдық сауаттылығын жетілдіруге бағытталған. Яғни, олар тек ақпаратты қабылдап қана қоймай, оны түсініп, талдап, қолдана білуі керек. Осыған байланысты тіл дамыту мәтіндері арқылы оқушылардың сауаттылығын арттыру элективті курсы ерекше маңызға ие. Авторлық бағдарламаның ерекшелігі: мәтіндер арқылы оқыту тәсілі оқу мен жазу дағдыларын дамытудың ең тиімді жолдарының бірі. Бұл курс арнайы іріктелген мәтіндерді оқыту арқылы оқушылардың тіл байлығын жетілдіруге бағытталған. Кешенді әдіс: курста оқылым, тыңдалым, жазылым және айтылым дағдылары қатар дамытылады. Практикалық бағыт: курс барысында оқушылар тек біліммен шектелмей, түрлі жаттығулар, шығармашылық тапсырмалар мен талдау жұмыстары арқылы өз дағдыларын нығайтады. Қызықты мәтіндер мен тапсырмалар оқушылардың қызығушылығын арттырып, белсенді қатысуына жағдай туғызады. Ақпараттық әдістемелік бөлім: элективті курс жұмысының бағдарламасы аптасына 1 сағат, жылына 34 сағаттан тұрады. Курс жұмысының бағдарлама мазмұны бөлімдерге, оқу мақсаттарына және сағаттарға бөлінген. Олардың әрқайсысы арнайы тақырыптарды қамтиды. Сабақ барысында қалыптастырушы бағалау қолданылады. Ол оқушының ізденуге деген қызығушылығын арттырады. Оқушылардың алған білімін бағалау жүйесі оларды оқыту және тәрбиелеуде нақты алған нәтижелерді қадағалауды және оларды әрі қарай жетілдіруді көздейді. Оқыту процесі барысында мынадай дидактикалық принциптер іс жүзеге асыруға болады. Оқушылар жеке, топтық жұмыс жасауға дағдыланады, жаңа мәліметтермен алға ұмтылыс жасауға талпынады. Белсенділіктері артады, алған білімдерін өмірмен байланыстырады. Оқу әдістері мен тәсілдері: интерактивті оқыту әдістері, пікірталас, топтық жұмыс, рольдік ойындар, сыни тұрғыдан ойлауды дамыту стратегиялары, практикалық жазба және талдау жұмыстары, АКТ қолдану арқылы оқыту, электронды мәтіндер, онлайн жаттығулар, шығармашылық тапсырмалар, қолданылған ресурстар, қазақ тілінде көркем және публицистикалық мәтіндер жинағы.
Бағдарламаның мазмұндық бөлімі. Бағдарлама 11 бөлімнен тұрады. Кіріспе сабақ бірінші бөлім, функционалды сауаттылық дегеніміз 2 сағат, мәтін түрлері және олардың ерекшеліктері 3 сағат, оқу дағдысын дамыту, мәтінмен жұмыс жасау стратегиялары 3 сағат. Төртінші бөлім, жазу дағдыларын қалыптастыру, ойды жүйелі жеткізу 3 сағат. Бесінші бөлім, оқушылардың жазба сауаттылығын арттыру 3 сағат. Алтыншы, көркем мәтінмен жұмыс жасау 3 сағат. Ғылыми мен публицистикалық мәтіндермен жұмыс 3 сағат. Ресми мәтіндер, іскерлік хаттар, өтініштер, түйіндеме жазу 3 сағат. Дебат және пікір сайыс мәдениеті 3 сағат. Шығармашылық жазу, әңгіме, эссе, ой толғау жазу 3 сағат. И 11-ші бөлім, қорытынды сабақ, өздік жоба жұмыстарының таныстырылымы 5 сағат. Бағдарламадан күтілетін нәтиже. Оқушылар өз бетінше ізденіс жұмыстарын жүргізуге және пәнге деген қызығушылығын арттыру. Оқушылардың бойындағы ерекше қабілеттерді ашуға көмектесу. Өз қарастарын қорғап дамыту. Қосымша әдебиеттерден және қазіргі заманғы технологияларды пайдалана отырып, ізденіс жұмыстарды жасау. Оқушылар курсты аяқталған соң, әр түрлі мәтіндерді түсініп, олармен жұмыс жасауға және өз ойын сауатты жеткізуге дағдыланады. Тіл дамыту мәтіндерін пайдаланудың нәтижелері оқушылардың сауаттылығын арттыруға бағытталған. Сөздік қоры молайып, мәтінді түсіну қабілеті жақсарады. Тіл дамыту нәтижелері 80% сауаттылықтың артуы, 60% түсіну қабілетінің жақсаруы, 70% сөздік қорының молаюы. Енді нормативтік бөлімде осы сабақтарға арналған КТП, КМЖ жасалған. Мақсаттары осы 8-ші сыныптың қазақ тілі оқу бағдарламасына сай алынған. Ары қарай қолданылған әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет. Әріптестер, еңбектеріңіз жана берсін. Барлықтарыңызға рахмет. Шығармашылық табыс тілеймін. Оқушыларыңыз биіктен көріне берсін. Сау болыңыздар.